Сәлем, біз бүгін осындай қып-қызыл дәмді ірімшік дайындайтын боламыз. Ол үшін бізбен бірге болыңыздар. Алдымен 4 литр қаймағы алынбаған сиырдың сүтін қазанға сүзіп құямыз. Астына қатты от жағамыз және сүттің қатты қайнап кетпеуін қарап отырамыз. Мына жерде енді сүт жаймен қайнағысы келіп жатыр. Енді осы сүтті ірітіп жіберу үшін менде жарты литр тұщы айранды құйып шығамыз. Ендігі жерде осы сүттің іріп кеткенін күтеміз. Сары суы бөлініп шығу керек. Жаймендеп егер қарап отырсаңыздар, мына жерде сары суы жаймен бөліне бастады. Сүтіміз қайнады. Жаймендеп. В общем, бұл жағдайда ешқандай сүтті былғамаймыз, араластыруға болмайды. Тек осылай ғана жиектерін нетіп отырамыз, қозғап, қазанға жабысып қалмас үшін. Міне, көргендеріңіздей сары су толығымен ажырап шықты. Қатты отта қайнаттық. Сары су әбден ажырап шыққаннан кейін осылай ернегін қозғап шығамыз. Және де қақпағын жауып, жай отта қайнатамыз. Мына жерде ірімшіктің қайнағанына 1 сағат болды. Әдемі ірімшік болды. Мен әдетте ірімшікті 8-10 сағат қайнатамын. Жай отта астын басып, қазанның жиегіне жабысып қалмауын қадағалаймыз осылай. Міне ірімшігіміздің қайнағанына остырғанда 8 сағат уақыт болды. Астын үстіне аударып қоямыз осы жерде. Және де мен осы жерде қант қосып шықтым. Қантты дәміне қарай өзіңіздің қалауыңызша қосасыз. Қант қосып болғаннан кейін тағы да 1 сағат қайнатамыз. Мына жерде ірімшігіміз дайын. Қып-қызыл әдемі ірімшік болды. Қараңыздаршы, қандай әдемі ірімшік болған. Осылайынан дуршлагқа салып аламыз. Астынан артық су ағып тұратындай жағдай жасаймыз. Ірімшігіміз өте қып-қызыл әдемі болды. Осы жерде пайда болған ірімшікті ауыр жүкпен бастырып қойсаңыздар болады. Ол кезде турап кубики ірімшік пайда болады. Дайын болған ірімшікті қонақтарыңызға ұсынсаңыздар болады. Қандай керемет, болмаса өздеріңіз күнделікті шай ішуге пайдаланасыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.